Грекия астанасы Афина іргесінде кәмелетке толмаған мигранттар үшін арнайы орталық ашылды. Ол 100-ге тарта адамды қабылдауға арналған. Әзірге мұнда 13 жасөспірім тұрып жатыр. Барлығы ата-анасының қарауынсыз қалған. Жалпы қазір Эллада елінде 2000-нан астам босқын бала бар. Жергілікті билік алдағы уақытта осыған ұқсас тағы бірнеше орталық ашуға ниетті. Мұндағы басты мақсат мигранттарды балалар саудасымен айналысатын қылмыстық топтардан қорғап қалу. Енді ол үшін билікке үкіметтік емес ұйымдардың қолдауы қажет болып отыр. Елдегі мигранттардың көбісінің балалық шағын сұрапыл соғыс ұрлаған. Сондықтан оларға Грекиядағы өзге балғындар секілді күліп ойнап, білім алуда қайта жалғастыруға мүмкіндік бергіміз келді. Бұл Европадағы өзге елдерге үлгі болады. Алдағы уақытта осыған ұқсас орталықтар көптеп ашылса екен деп отырмыз. Айта кеткен жөн, биыл наурызда Македония билігі Грекиямен арадағы шекарасын жапқан болатын. Осыдан кейін 60 мыңға жуық босқын екі ортада қамалып қалған. Дені Сирия, Ауғанстан мен Ирак азаматтары.